Дәл осы сәтте парламент қос палатасының бірлескен отырысы өтіп жатыр. Депутаттар екі мәселені талқылайды. Күн тәртібінде конституциялық кеңестің жолдауы бар. Сонымен бірге ел үкіметі республикалық бюджетті игеру бойынша есеп береді деп жоспарланған. Әріптесім Жасын Біркенов дәл қазір бізбен тікелей байланыста. Жасын? Жасын, қайырлы күн. Қайырлы күн, Жансаян. Бірлескен отырыстағы жаңалықты өзіңнен білсек дейміз, Жасын, тікелей эфирдесің. Рахмет, Жансая, қайырлы күн. Сөз сөйлеуге мүмкіндік берген үшін алғысымды айтамын. Енді бүгін өзіңіз айтып кеткендей, қос палатаның бірлескен отырысында ең алғашқы сұрақ бұл конституциялық кеңестің жолдауы. Бұл кеңестің төрағасы Қайрат Мәми осы жолдауды депутаттарға оқып баяндап берді. Жалпы онда адам құқықтарын қорғау мәселесі, ана мен баланың құқықтарын қорғауды кепілдендіру қажеттілігі секілді мәселелер көтерілді. Сонымен бірге мынау конституциялық кеңестің соңғы бір жылда атқарған жұмыстары да осы жолдауда айқын көрсетілді. Солардың бір осы орайда жақсы үрдістер байқалады деп айтты Қайрат Мәми. Мәселен, мынау мемлекеттің мұқтажы үшін мүлікті тартып алу кезінде осы мүліктің құны мынау бұрынғыдай кадастрлық, я болмаса шартты емес, нарықтың бағасына сәйкес өтеледі екен. Міне осындай жақсы үрдістер бар. Енді мына конституциялық кеңестің жолдауы жөнінде мен алдағы жаңалықтар топтамасында міндетті түрде кеңірек тоқталып кетемін. Ал енді екінші мәселеге келетін болсақ, бүгін күн тәртібінде қаузалып жатқан дәл қазір мәселе бұл республикалық бюджеттің игерілуі. Жалпы республикалық бюджет туралы бұл енді ең бүгінгі күннің маңызды мәселесі деп айтуға болады. Осы орайда ең бірінші қаржы министрі Әлихан Смайылов есеп берді. Депутаттарға оның айтуынша, былтыр ел экономикасы 4,1% өсті, ал бюджетке түскен қаражаттың көлемі 8,8 триллион теңгені құрады. Жалпы осындай оң үрдіске мынау салықтық және кедендік әкімшілендіру оң әсерін тигізді. Осының арқасында 490 миллиард теңге бюджетке түскен екен ел қазынасына. Сонымен бірге мынау бюджетке түскен әлгі айтып кеткен 8,8 триллион теңгенің тең жартысы мынау әлеуметтік бағытқа жұмсалған екен. Тағы да оң үрдістер бар, ол туралы мен алдағы жаңалықтарда айтып кетемін. Ал есеп комитетінің төрайымы да бүгін баяндама жасап депутаттарға біраз кемшіліктерді көрсетті. Атап айтатын болсақ, былтыр 138 миллиард теңге тиімсіз жұмсалған екен. Енді осы орайда 224 мемлекеттік қызметкер тәртіптік жауапкершілікке тартылды, бірақ оның ішінде тек 9-ы ғана осы органдардың жетекшілері басшылар екен. Сондықтан Наталья Гадуданованың айтуынша, басшылардың жауапкершілігін арттыру қажет. Бұл мәселені депутат Қожахан Жабайғиев те көтерді. Ол да басшылардың жауапкершілігін неге бұрыннан артпасқа деген сұрақты премьер-министрге жолдады. Асқар Мамин болса, бұл кемшілікпен келісті. Енді жыл соңына дейін осы басшылардың жауапкершілігін арттыру бойынша жобаны парламентке ұсынатынын айтып кетті. Қазір республикалық бюджетті талқылау әлі де жалғасуда. Депутаттарда сұрақтар көп, көкейлер мазалап жатқан сауалдар жетерлік. Енді бұл жөнінде толығырақ мен кешкі қорытынды жаңалықтарда тоқталамын. Жансая, мен әзірге осы, сөз кезегі өзіңізде. Толыққанды ақпаратыңызға рахмет, Жасын. Естеріңізге сала кетейік, дәл қазір бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Жасын Біркенов.